Мынау деген Көтербек деген жігіт. Ол бүгін ағасының керемет Кәләнидің машинасымен бір керім қыздың үйіне бара жатыр. Кәләнидің машинасымен қызының үйіне келіп жетеді. Қызын шақыру үшін типа түркіске келін бар ғой, фильмдер сол сияқты тас лақтыруды жөн көреді. Ал ол тас лақтырған кезде көріп тұрғандарыңыздай ана қатын өлді. В мына қыздың аты Қатира. Қатира екеуі сөйлесіп, Көтербек Қатираны: «Ей, төменге түс, нормально әңгіме айтайық», — дейді. Сол кезде Қатира: Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you. Бұл қызды толық таныстырсақ, бұл қыздың есімі Қатира. Бұл қыз өте сұлу, әрине, Көтербек үшін. Бұл қыздың ай десе аузы, көз десе көз бар, көзі бар. Екеуі жаяу жестко қыдырып жүргенде Қатира: «Жаным, ішім ауырып тұр, туалет керек», — дейді. Сол кезде Көтербек: «Жаным, бұл жерде туалет жоқ, бірақ ана үйдің туалетіне кіреміз, бірақ бұл тактикамен», — дейді де, Көтербек ең керемет тактикамен дайындалады. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. В общем, олар тығылап Қатираны туалетке кіргізеді, өйткені бұл біреудің үйі. Содан соң Көтербек жайлап терезеден сығалап No, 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 no. Look at the top of Содан соң Көтербек Қатираны бір сағат күтеді, 2 сағат күтеді, 3 сағат күтеді. Содан соң: «Ой, ептайт, мынау не істеп жатыр?» — деп, төртінші сағат күтеді. Содан соң ол үйге барып қарауды. Сөйтсе, Қатира тамақ ішіп отыр. Құттайдан кейін жоғарыдан бір дауыс естіледі. Содан соң екеуі Run. Содан соң екеуі әдемі костер, мә, оттың астында керемет әңгіме айтады, өйткені екеуі құлақ. Екеуі керемет әңгіме айтады. Содан соң Көтербек оған сөз салғандай болады, типа угрозаны істейді да, отырып қалады. Оның қолында гүл деген эмоция жоқ просто. Екеуі біраз әңгімелесті. Содан соң бірдеңе істегісі келеді. Жоқ, Көтербек емес, Қатира істегісі келеді. Алда тамашалаңыздар. Екеуі квартираға кіріп, бір диванды таңдайды. Содан соң Қатира диванға бірден жата салады және Көтербек те соның қасына ілесіп жата салады. Сөйтсе, екеуі Осылайша Қатира мен Көтербектің махаббаты күнде осылай жалғасады. Олардың махаббаты біреуге қызық, біреуге ұнамайды. Иә, көріп тұрғандарыңыздай, бүгін олардың өте керемет қызықты күндері болды. Көтербек пен Қатира бүгін үйіне қарай жол тартты. Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Мәди, достар. В общем, біздің осылай киномыз аяқталды. Қысқа метражды комедия кино сіздерге ұнады деген ойдамын. Енді, достар, осындай керемет қысқа метражды комедия Кинолар түсетін түскіңіз, ой, кешіріңдер, түскенін қалайтын болсаңыздар, көп көп лайк жинап тастаңыздар. Сосын осы киноға түскіңіз келсе, маған ВК-дан друзья тастаңыздар. Друзья тастағандарыңыз үшін мен сіздерді қабылдаймын. ВК ссылка менің описанияда тұр, сондықтан маған друзья тастаңыздар. Дыбыстаған мен, Мәди, және осы киноға түскен бауырларыма көп көп рахмет. Сау.